Сәлем, достар! Жұмыр оюды қалай сызамыз, соны көрсетейін сіздерге. Ең алдымен қағазды төртке бүктеп алдық және де ақырындап жобасын келтіріп аламыз. Жобасын келтіріп алғаннан кейін оюлардың бұрыштарының барлығын доғал етіп, осындай келістіріп шығамыз. Кез келген оюларды алып, осылай бұрыштарының барлығын доғал етіп, әдемі етіп өзгертуге болады. Оюлардың аралары біркелкі түскені жақсы, әдемі көрінеді. Енді қағазды қайшымен қиып аламыз. Қайшыңыздың басы осындай қиғаш келгені өте жақсы ою қиғанға. Енді ашып қарайық. Мінекей, осындай әдемі ою шықты. Бұл оюды енді мен осындай киімге әдемі етіп түсірдім. Жақында «Кішкене құпия, үлкен мүмкіндік» атты марафоным болады, жіберіп алмаңыздар. Парақшама тіркеліп, сторизді бақылаңыздар.